Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы рекурсия. Қарастыратын негізгі сұрақтарымыз рекурсия түсінігі және рекурсивті алгоритмдер. Бұған дейін сіздермен біз функция түсінігін қалыптастырған болатынбыз, яғни ішкі программа. Ішкі программа дегеніміз не бұл? Программаның жеке бір бөлігі ретінде жазылған және белгілі бір атпен қамтамасыз етілген программаның программаны айтамыз. Ішкі программаның құрылымы ол негізгі программаның құрылымына ұқсас, айырмашылығы оның тақырыбының берілуінде. Сонымен қатар функцияларды өткен кезде сіздермен біз функцияның аргументтерінің берілу тәсілін айтқанбыз. Яғни рекурсия дегенімізде бұл функция. Функцияның барлық принципі, яғни ішкі программа функция түрінде ұйымдастырылуы. Жалпы, ішкі программаның денесінде, немесе функцияның денесінде, сол ішкі программаның өзі шақырылуы мүмкін. Мұндай жағдайда, өзін өзі шақыратын функцияны рекурсия деп атайды. Рекурсия болған жағдайында да рекурсивті функцияның аргументтерінің берілу тәсілі функциядағы аргументтердің берілу тәсілімен бірдей. Яғни айнымалы мән ретінде берілу тәсілі, айнымалы сілтеме арқылы берілу тәсілі. Айнымалы мән ретінде берілген жағдайда функцияның параметрлеріне, функцияны шақырылған нүктедегі аргументтердің мәні жергілікті айнымалы болып құрылады да, яғни жадыдан орын бөлінеді де, оның мәні функцияда өзгертілгенмен негізгі программада өзгермейді, яғни көшірмесін алады айнымалы мән ретінде берілген жағдайда. Сол секілді рекурсияда да осы принцип қалады. Ал енді рекурсияның өзін-өзі шақыратындығын ескерсек, онда рекурсивті функцияда өзін-өзі шақырған сайын жергілікті айнымалыларының бірнеше көшірмесі құрылады дегенді білдіреді. Ал олай болса, онда өзіңіз елестетіңіз. Ол рекурсия өзін-өзі, функция өзін-өзі шақырған сайын оның жергілікті айнымалылары құрылып отыратын болса, онда бұл процесс қаншаға дейін созылады дегенді білдіреді. Егер сіз рекурсияның өзін-өзі шақыру шартының аяқталу рекуренттік формасын дұрыс анықтаған болсаңыз, онда ол белгілі бір мезетте өзінің мәресіне жетіп, өзін-өзі шақыру нүктесінің шартын қанағаттандырғаннан кейін кері жүру процесі жүзеге асар еді. Ал егер сіз алгоритмді дұрыс орындамаған жағдайда, онда компьютеріңіз шексіз процеске айналады. Олай болатын болса, рекурсиялық функция ұйымдастырылған кезде стектік принципке сүйенеді деген сөз пайда болады. Мінекей, рекурсивті программалау стек принципіне сүйенеді деп отырмыз. Бұны қалай түсінеміз? Стектің не екенін білеміз бе? Стек LIFO, Last In, First Out. Бұл жадындағы мәліметтердің ұйымдастырылу принципі. Стекті табиғатта қапшық қылып елестетуге болады. Қапшықтыңға салынған кітап десек, онда ол қапшықтың түбіне бірінші салынған кітапты сіз ең соңғысынан аласыз. Өйткені қапшықтың салатында, қапшықтан затты алатында аузы біреу. Яғни ең бірінші салынған кітапты соңынан аласыз. Немесе ең соңғы last in соңынан келіп first out, яғни LIFO. Бірінші келіп соңынан кетем, немесе соңынан келіп бірінші кету принципімен құрылады стек. Олай болса, стектік принципке не сүйенеді десек, функция рекурсияда өзін-өзі шақырған жағдайда өзін-өзі шақыру адресі стекке салынып отырады. Сондықтан ең соңғы рет өзін шақырған адресі стектің бірінші элементі ретінде қабылданады. Сөйтіп, ол функция жұмысын аяқтаған кезде, сол адрес бойынша
стектен алынады да, соңғы шақырылу нүктесінің адресі. Астындағы алдыңғы шақырылған нүктесінің адресі алдыға жылжи. Яғни стек бошағанға, босағанға дейін функциядағы кіру нүктелерінің адрестерін алып отырады. Жалпы, өзін-өзі шақыратын функция, өзін-өзі шақырылатын функция, егер тікелей өзін-өзі шақырып отыратын болса, ол тура. Тура рекурсия немесе сызықтық рекурсия деп аталады. Рекурсияның түрлері сызықтық, параллел, қосалқы, жоғарғы ретті. Әрине, әртүрлі сипаттамаларда, оқулықтарда әртүрлі жіктеуі мүмкін атаулары, бірақ дейтіргенмен ұйымдастырылу принципі біреу. Сонда рекурсия бұл есептеу процесінде функцияның өзін-өзі шақыра алу қабілеті, итерацияның жалпылануы деуге болады. Енді рекурсивті функцияның өзін-өзі шақыру саны бұл рекурсияның тереңдігі деп аталады. Егер ішкі программада өзін айқын шақыратын болса, онда ол тура немесе сызықтық рекурсия. Ал егер сонымен қатар қосалқы рекурсия жағдайында қолданылуы мүмкін, бұл жағдайда мысалға А функциясы В функциясын шақырса, ал В функциясы С функциясын шақыратын болса, ал С функциясы қайтадан А функциясын шақырса, онда бұл қосалқы рекурсия деп айтылады. Көптеген математикалық алгоритмдерді программалау барысында рекурсия жиі қолданылады. Жанама рекурсия деген түсінікке келейік. П ішкі программасы Q ішкі программасына қатынасы бар болса, яғни P-дан Q шақырылса, ал Q-да P-ға қатынас болатын болса, онда P жанама рекурсивті деп аталады. Ішкі программада рекурсиялық шақыру жанама түрде де болуы мүмкін. Яғни жаңа айтып өткен, бірінші ішкі программа өзін-өзі басқа бір екінші ішкі программаның көмегімен шақырады деуге болады жаңа қатынасты. Ал оның ішінде бірінші программа шақырылуы мүмкін. Бұл жанама рекурсия. Рекурсивті алгоритмдерге мысалдар келтіретін болсақ, классикалық кітаптардың барлығында теріс емес санның факториалын есептеу алгоритмін қарастырады көбінесе. Міне көріп отырғандарыңыздай, факториал функциясын құрып отырмыз. Бұл байқап отырсаңыздар, ішкі программа, яғни рекурсивті функция программаның денесінен кейін орналасып тұр. Олай болатын болса, препроцессор директивасы include-тан кейін, мына программаның денесінде қолданылатын факториал рекурсивті функциясының өзінен кейін орналасындығын жариялау үшін бірінші тақырып алдын ала хабарланып тұр, нүктелі тұр қойылды. Ал функцияның өзінің прототипі негізгі main функциясынан кейін орналасқанын көру қиын емес. Енді көріп отырсаңыздар, мынау жерде жалпы факториал, ол n факториалды есеп, 6 факториалды есептеу мысалға. Бұл негізі бірден 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі екені белгілі. Ал мына жағдайда көріп отырғандарыңыздай, цикл емес, бұл жерде рекурсивті алгоритмге ұйымдастырылып тұр. Байқайық. Міне факториал функциясының мәніне келіп тұр. Негізгі программадағы n-ның мәні 6 болып берілген, байқап отырсыз. N 6 болған жағдайда 6 кіші ме бірден деген салыстырма жасалады. Егер бірден кіші болатын болса, онда бір мәнін қайтарады. 0 немесе 1 факториалдың бірге тең екендігін білесіз. Ал айтпаған жағдайда, мына көріп отырсыздар, 6 басқа жағдайда 6 кіші емес бірден, онда басқару билігі Else қызметші сөзінен кейінгі return инструкциясына беріледі, ал бұл функцияға 6 көбейтілген факториал n-1, яғни 5 пен, яғни 6 көбейтілген 5 факториал түрінде шақырылып тұр. Бұл жағдайда өзін өзі шақырылып тұрғандықтан басқару билігі қайтадан факториал функциясына беріледі де,
жердегі әнтен бес болып мәні болып өзі шақырылады. Бес кішіме бірден. Сонда көріп отырсыздар, алты факториал үшін өзі шақырылған жағдайда функцияның қызметінің аяқталмағандығы белгілі рекурсияның. Бес кіші емес бірден, онда мына жерге келіп, бес көбейтілген төрт факториал деп функцияның шақырылғанын аңғару қиын емес. Яғни, не деген сөз? Функцияның өзін шақыру принципі жүзеге асырылып жатыр дегенді білдіреді. Ал бұл жағдайда, мына жерде жақшаны қою қажет. Бұл жағдайда осы принцип жалғасу арқылы қашан n-нің мәні бір болған жағдайға дейін процесс орындалатын көріп отырсыздар. N бір болған жағдайында n кіші емес бірден, онда бірді қайтарады, ал мұның алдында n тең 2 болған жағдайда 2 көбейтілген бірді күтіп тұрған болатын. Сол принципті жүзеге асырылып, сол функцияға құрылған айнымалылар жабылып, басқару билігі n тең 3 болған жағдайда шақырылған көшірмеге беріледі. Міне осы принциппен кері қайту процесі жүреді де, нәтижесінде 6 көбейтілген 5 факториал күтіп тұрған орынға 5 факториалдың мәні есептелініп қайтарылып, сол мәнді көбейтіп, сол мына функциядағы факториалды шақырған орынға басқару билігін береді де, мына f мәніне 6 факториалдың мәні жүктеледі. Рекурсивті функцияның орындалу барысында функция өзін-өзі шақырылған сайын жадыдағы орын бірнеше рет тереңдігіне сәйкес санға көшірмесі құрылу арқылы жүзеге асырылады. Сол секілді Евклид алгоритмі бойынша екі санның ең үлкен ортақ бөлігі үшін табу есебін қарастырайық. Мұнда да рекурсивті функция негізгі программадан кейін орналасқан. Олай болатын болса, оның тақырыбы алдын ала сипатталады. Көріп отырғандарыңызда EOB, яғни ең үлкен ортақ бөлігі атаулы рекурсивті функциясының екі параметрден тәуелділігін көріп отырмыз, n және m. Сол n және m параметрлерінің мәндеріне байланысты мұнда түрлендірулер жүзеге асырылып тұр. N мен M мәндерінің F мод бөлгендегі қалдығын түрлендіру арқылы W-ға меншіктейді. Осы W-дің мәні 0-ге тең болғанға дейін мына процесс жүзеге асады. Яғни ең үлкен ортақ бөлгішін тапқанға дейін жұмыс жасайтынын көріп отырсыздар. Міне осы W-дың есептелген мәні ішкі шақырылатын рекурсивті функцияның параметр, екінші параметр ретінде алынып, ал бірінші параметрінің берілген m санына түрленетінін байқау қиын емес. Осы рекурсивті функция мына негізгі программа денесінде шақырылған жағдайда n мен m-нің мәніне байланысты рекурсивті функция бірнеше рет өзін-өзі шақырып жүзеге асырылады. Жалпы рекурсивті алгоритмдерге қатысты әңгіме айтатын болсақ, рекурсивті алгоритмдер классикалық мынадай есептерде жиі қолданылады. Қайта қайтуы бар алгоритмдер, екілік іздеу алгоритмі, Серпинскийдің, Гельберттің қисықтарының көмегімен регулярлық бейнелер құру алгоритмдері, Ханой мұнарасы және тағы басқа есептерде шахмат ойындарын программалауда рекурсивті алгоритмдер жиі қолданылады. Бұларды біз сіздерде практикада қарайтын боламыз. Тағы да өз біліктіліктеріңізді әдебиеттерден толықтырыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет.